Шундай неприятная бір ситуация болды, шуны сөйлеп кетем. Біз менде декабрьда шерлеген едік. Помните, наверное, не, семья білен, қырық білен еттік, отналар бойы бітенде. И мына шул шерлегенде стористі көрсеттім, тенде мен енді бір блогер езам. Өзінің енді НЛ-да шлел, өзінің таварын предлагать етіп, навязываться етіп, мына дей, попробуй дей, ол сен ярдам етті, екінші күнгі сен ояққа басасын ұжы деп, неше тапқыр езді. И мен бетінде латны дедім де, жіберірсің мен етім. И карта номерін сұрадым, мен етім, карта номерін жібер, мен сені оқша жіберем дейм. Ол мені әйтті, юк мені де керекме дейм, мені ішіп қорарсың, әгер дейінде сені ұшосса, әгер дейінде сені ерден бітсе, рекламығына осарсың дейді бітінді. Латна, ол енді жіберген биадрон, биатюн. И мына шуша биатюнны енді температурадан ярдам етті дейді. Оны ішсең, бір сағаттан уже сенің температурың юқ дейді енді. Ладно, Дианаға да іштірдім, өзімді іштім. Бір сағат өтті, бір нендей температура түшмәді. 2 сағат, 3 сағат, 4 сағат бір нәрседе түшмәді. Бірінші күнні іштік, екінші күнні іштік. В общем, бізге ярдам етмеді. Шуннан, в итоге біз тірілдік, моторым енді бізге шол уколлар ясап, системалар ясап, шулайғына ояққа бастық. Вот, и кеше бітінде юқларға йотыр алдынан, мен балалар юқлаға іштін, шол кішелерінің, блогерларының сторисларын қорайыма бұшына. Бәттәш кеше кірсем, мен аны как раз бір күні сөйлеп кеткен едім, бойында реклама көп түгіл, мен аны реклама ясамадым. Просто мен аны түшімді көрдім де, и сөйлеп кеттірге болдым. Вот, и кеше енді бұл мені түгіл, сторисімді өзіған мені блогерство неблагодарный іш деген бетінді, мені бір күні дей, бір блогердан 7 мінге дей реклама сотып алдым дей, хатя менден бірсе де реклама олмады, реклама тұрында сөз де бармады, бұл ұжы орттырып сөйлей, су құшып сөйлей деген сөз бетінді, и менде реклама 7 мін түгіл. Вот, мені де 70 күші келді де, екінші күнгі олар отписаться етіп өтті дейінді. Білсеңіз, дұстар, мен вапше шок қатты, мен просто в шоке ұлтырдым, вапше мотор мете нәрсе болды сена дей. Оға сөйлеп бердім, мен де тоже вапше бұл күшіден, именно шушы қыздан, мен вапше не ажыдалы такого, дұстар, білесіз ме? Көп мі сөзлер яздым, мені дей, әйде, попробуй, мені екінші күнгі сен ояққа босасың, попробуй деп, мен навязывать етті, еще НЛ-ға да шоқырды бетінді ол мені, ол, наверное, думала, что мен шушы ярдам етмеген әйбірні сізге предлагать еттірмін деп, ну, нешек мен сізіне олдап ұтырайым, дұстар. Ярдам етмеген әйбірні сізге сөйлеп ұтырайым, ол, наверное, шулай ойлағандыр. И вот, мен айтам, өзіне оздым менде сторисын көрдім де, мен айтам, сен, оказывается, тоже 200-лі екенсің, сен, мен айтам, қорап тұрғағына екен. Мен те думала, что у меня ад души жібергендір деп, хатя мен анан карты номерін сұрадым. Мен сенға бұшқа жіберерге тейіш міне деп әйтті ол мен, хатя мен оннан жіберінді деп ұтырмадым, өзі предложилы ол мен. Біргіне тапқыр түгіл, неше тапқыр предлагать еткендір. Бүттін перепискаларда бар, шуға ней, вапше мен в шоке қолдым. Әгер де сен реклама тілейсен кен, можны жы аны езірға. Менің білен разбираться етірге, түгілімді көтортымдан шейіне бүрірге, и стористанда нәрседір сөйлерге. Міне бұл ситуацияда мен өзімні бір жердеде ғайыплі етіп көрмейім. Можны было просто менің білен нормальный етіп, матур етіп сөйлешірге, разобраться, әйтірге, міне мен реклама тілейім деп. Міне бірде сторисында сөйлемеген, міне менің товар жібердім. Оңа ярдам етмеген деп сөйлемей, сөйлей, мен реклама сатып алдым деп, вапше дұрыс түгілей бір сөйлей. Шуңа, дұстар, шындай хәлдер. Вот, барыбызда самое главное сау сәлемет болай. Менде бір блогерді көрдім, міне оларда бетінде бар биадрон. Ол енді сөйлеген еді не деп, міне аптекада бар бір дару, ол мумие мекен, мумио деп отала мекен. Оказывается, оларының составлары бір. Білесіз мен, дұстар? Оңладығыз ма менің нәрсе айтасым келесізге? Просто бұл дару аптекада 60 сум тұра, оларда
купманда білмеймін, екемен мен ешесім. Вот. Шындай халлер, өзегіз мені вывытлар, юасағыз, дұслар. Мен енді өзім лично бірнінде файдасын да көрмәдім, шоға...